О, Алдияр, привет. О, привет, Дильназ. Блин, мектепті сағынып кеттім ғой. Иә, мен де сені қатты сағынып кеттім. Мені? Ой, то есть мектепті сағынып кеттім. Білесің ба, аман жолы сені шашынан тартқан кезде сен оны ұратынсың. Мен тартсам, ұрмаушы едің ғой, иә? Иә, торма. Сол кезде бәрін түсінуге болады ғой. Айтпашы, блин. Неменені түсінуге? Ой, кет, опять басталды. А помнишь, ана жолы мен сені пирожный, картошка алып берші дегенде, сен үйден 2 килограмм картошка алып келіп, өзің жаза бас деп айттың ғой. Иә, ол кезде, оказывается, мама қонақ шақырған ғой. Сосын қонақтарға вермишель пісіріп бердік. Дильназ, кеттік, паркқа барайық. Давай, бірақ осы жолы 2 килограмм морковь алып келіп жүрме. Жоқ. А если это любовь, чего печалимся мы? Ведь девчонки сейчас без любви признаются мужчинам.